Ешкімге ренжімеші. Бәрі Алланың қолында бұл 5 күнде. Таң атырып, күн батырып кеш қылған. Бұдан былай ренжімеймін ешкімге. Маған денді ренжімесін ешбір жан. Бар адамды қуантсам ғой мұңайған. Айтылған сөз тез жетеді тектіге. Тілегіңді қабыл қылған Құдайдан. Жүрегімді әділ қылсын деп тіле. Қатар көріп, өмірдің у шекерін, өтіп кетер қайран уақыт арман жыл. Біле тұра бәрі жалған екенін, көп адамдар өзін өзі алдап жүр. Адамзаттың бәрін сүйгім келеді. Жұрдай болып қалмас екен намыстан. Жауымды да жақсы көрем, себебі жау дегенің келмейді екен алыстан. Өткен күнәм менен маза кетірді. Мінезіміз өзгерсе де мезгілдей.